Енді ұсыныс дайындаған кезде, рекомендация дайындаған кезде ол жерде әдіс тәсілдер бөлек. Ол жердегі әдіс тәсілдердің ерекшелігі сәл бөлек, яғни оның сіздердің арасында мүмкін жақсы білесіздер. Біреуі свот талдау, яғни бізде Қазақстанда негізінен қолданатын свот талдау, ол толыққан свот талдау емес бүгінде. Біз жаңағы таблицаны сызамыз, башқан кезде көп жағдайда. Сосын SWOT деп, мысалы, осындай талдау жасаймыз. Негізінен мынау толыққанды методика емес. Мынау таблица жасалынады. Сосын ол таблицаның жанында мынандай қосымша балдар қойылады, бағалар қойылады. Сосын осы таблица сарапшыларға жіберіледі. Сарапшылар осымен келісемін ба, келіспеймін ба деп не істейді, өзінің бағасын береді. Негізінен сот талдау осы толыққанды қамтиды. Яғни біз кішкене упрощенный, яғни кішкене жеңіл түрін алғанбыз да. Сол себептен свот талдаумен қатар пест анализ деген бар. Қазір пест анализ кішкене пестл анализбен толыққан, яғни LE деген ол law және экологикал, яғни саяси, экономикалық, әлеуметтік, технологиялықпен қатар заңдық және экологиялық жақтар деген сияқты. Яғни осындай талдаулары бар. Одан бөлек Дельфи әдісі бар. Дельфи әдісі Қазақстанда өте сирек қолданылады. Себебі оның қазір түсіндірем біраз ерекшеліктері бар. Бірақ қазір біз біртіндеп бұл әдісті қолдануға тырысып келе жатырмыз. Келесі 635 әдісі, келесі 6 қалбақ. Яғни қараңыздар, бұл әдістердің барлығы саясаттану әдісі емес, бұл әлеуметтанудың әдісі емес. Бұлар көп жағдайда негізінен неге пәнаралық болу керек? Неге мысалы сіз өзіңіздің экономист досыңызбен немесе әлеуметтанушы досыңызбен, өзіңіз экономист болсаңыз, сыртқы саясаттың маманымен бірге жазу керексіздер. Себебі сіздерде бір-біріңіз взаимодополняемость, яғни бір-біріңізді толықтырасыздар. Себебі междисциплинарный эффект, яғни пәнаралық байланыс өте жақсы эффект береді. Соның ішінде мынаның әдістердің барлығы көп жағдайда басқа ғылымдардан келген. Енді қараңыздар, мынау мен жаңа орысшасын көрсетем, бірақ кейінірек түсіндірем. Яғни мынау негізінен психологиядан келген әдіс. Яғни сіз мысалы ұсыныс дайындадыңыз, иә? Сіз записканы мына жерде жаздыңыз, сосын ұсыныс дайындап жатсыз. Сіздің запискаңызда бір ұсыныс бар, нөмір 1. Осы ұсынысты сіз 6 жағынан қарап шығасыз. Яғни сіз сіздің ұсынысыңыз қатысты барлық ақпаратты жинайсыз. Сосын сіздің дайындаған ұсынысыңыз қандай эмоция тудыруы мүмкін? Халықта қандай пікір тудыруы мүмкін? Халықтың эмоциясы сіздің ұсынысыңызға қандай болады деген сияқты сіз сұрақ жауап беруге тырысасыздар. Яғни сіз өзіңіздің ұсынысыңыздың эмоционалды жағын қамтуға тырысасыздар. Келесі, сіздің ұсынысыңыздың артықшылығы неде? Бар ма? Жоқ па деген сұраққа жауап бересіздер. Келесі, оның кемшілігі неде? Сіздің беріп жатқан ұсынысыңыздың. Одан кейін оның келесі, яғни анау жасыл қалпақ дейді, ол шығармашылық қалпақ. Яғни осы сіздің ұсынысыңызға қандай альтернативті екінші ұсыныс болуы мүмкін деген сияқты сіздер талдау жасайсыздар. Яғни қараңыздар, бұл тағы да топпен жасалынады. Біз көп жағдайда кейде мамандарды бөлген кезде, мысалы маған жеңілдірек, себебі мен өзімде қызметкерлерді білемін, кімнің күш жағы бар, кімнің қандай жағы бар деген сияқты. Кейбір мамандар болады, менде қауіп қатерлерді, кемшіліктерді өте жақсы көре біледі. Мен мысалы оған осы қарапы қалпақты беремін, айтамын. Айта қойшы, сіздің пікіріңізше осы ұсыныстың кемшілігі неде? Қауіп қатері неде? Барлығын талдап шығады. Кейбір сарапшылар бар бізде, олар көп жағдайда креативті. Олар ана ұсынысқа қандай альтернатива болуы мүмкін, қалай балама болуы мүмкін сияқты басқа идея айтады. Олар идейный адамдар болады. Яғни бұл да топпен жұмыс. Яғни сіз ұсынысыңызды дайындайсыз, сосын ол ұсынысты да не істеу керек, талдау керек. Біз не істейміз көп жағдайда? Біз ұсыныс айтамыз, бірақ ол ұсыныстың оның әкелетін салдарын біз талдау жасамаймыз. Сол себептен бізде кейде Қазақстанда кейбір ұсыныстар жүзеге асады, бірақ оның нәтижесі оңды болмайды. Себебі кез келген ұсынысты берген кезде оның салдарына, ол қандай салдарға әкелуі мүмкін деген сұраққа өздеріңіз жауап беру керексіздер. Ертең менің ұсынысым жүзеге асады. Ал ертең оның салдары қандай болады? Ол неге әкелуі мүмкін? Ол халықтың наразылығын тудыра ма, тудырмай ма? Ол эмоциясы бола ма деген сияқты сараптамалық жұмыстар жасау керек. Әсіресе бұл біздің мемлекеттік органдарға қатысты. Біздің мемлекеттік органдар кейде шешім қабылдаған кезде осындай ұсыныстан кейін талдау болу керек деген нәрсені кейде ұмытып кетіп жатамыз. Сол себептен сіздер де өздеріңіздің ұсыныстарыңызды дайындаған кезде осы ақыл кеңесті ескерсеңіздер абзал болады. Келесі, яғни жаңағы ерекшеліктері, енді келесі 635 әдіс. Бұл условный, бұл шартты 635 деп аталады. Бұл 746 деп аталуы мүмкін бәрібір. Бұл жерде принцип не? Кейде мынандай нәрсе болады. Сіз проблеманы білесіз, бірақ оның шешу жолын таба алмай тұрсыз. Сізде ұсыныс жоқ.
болады кейде. Кейде қандай ұсынысты айтарыңды білмейсің, оның шешімі неде екенін білмейсіздер. Сол себептен бұл өте жақсы әдіс. 635 әдіс дегеніміз не? 6 адам қатысады. Мысалы, енді мен білетін болғанда, мысалы, мен Мирасқа мысалы ақ қағаз берем. Мирасқа айтам: Мирас, сіз ақ қағазға өзіңіздің осы проблеманы шешудің 3 жолын көрсетіңіз деймін. Өзі жалғыз отырып жазады. Жаңағы бір адам 5 минутте 3 идея ұсыну керек. Енді келесі менің сарапшым тағы да ақ қағаз алады, өзі жалғыз отырып, тағы да 3 идея айтады. Содан бұл 635 әдісінің мәнісі неде? Мен жаңағы Мирастың қағазын жабам, сосын жаңағы екінші сарапшыға берем. Екінші сарапшы алады Мирастың қағазын, оқиды да критика жазады. Жаңағы ұсыныс жүзеге аса ма, ол абсурд па, ол абсурд емес па, ол жүзеге асуы мүмкін деген сияқты талдау жасайды. Мирастан жаңа қағазды алған екінші сарапшы оны үшінші сарапшыға береді. Үшінші сарапшы жаңағы екінші сарапшының жазған критикасын оқымау керек. Ол тек қана Мирастың идеясын оқиды, сосын өзінің критикасын жазады. Яғни бұл жерде не? Яғни бір адам 3 идея береді, сол 3 идеяға 5 адам сын пікір жазады. Бұл идея жүзеге аса ма, аспай ма деген сияқты. Бұл да топтық жұмыс. Айтып тұрмын ғой жаңағыдай, бұл болуы мүмкін 534 болуы мүмкін, әртүрлі. Сан әртүрлі, бұл жерде маңызды емес. Маңызды бұл жерде жаңа сіздің ұсынысыңызға сын пікір айта алу керек. Сіздің идеяңызға критика айта алу керек, немеге сияқты. Келесі ол жаңағы мен сіздерге айтқан Дельфи әдісі. Дельфи әдісі бұл негізінен ең күрделі әдістердің бірі, ұсыныс дайындаудың. Дельфи әдісі бұл Америка құрама штатының Rand Corporation деген аналитикалық орталығымен ойлап тапқан әдістердің бірі. Кезінде әскери салада қолданылған, кейіннен қазір Америка құрама штатының мемлекеттік саясатты дайындау барысында қолданылады. Дельфи әдісінің ерекшелігі неде? Ең үлкен қиындығы Дельфи әдісінің оның ұзақтығы. Әдетте Дельфи әдісін жүзеге асыру үшін кем дегенде 1 жыл уақыт керек. Кем дегенде. Неге? Яғни қараңыздар, Дельфи әдісіне шамамен негізінен 20 сарапшы қатысады. Жаңа 20 сарапшы бұл зерттеуге қатысқандығы жөнінде білмейді. Олар білмеу керек. Бұл әдіске қатысып жатқандығы. Бұл заочный метод. Яғни бұл көп жағдайда модератор ғана біледі. Мысалы, мен модератор болсам, мен 20 сарапшыны білем, кім қатысып отқандығын. Ол не істеймін? Мен мысалы аламда анкета дайындаймын. Мысалы, бір құжат дайындаймын, бір ұсыныс дайындаймын. Сол ұсыныстың барлығын жаңа 20 сарапшыға жіберемін. 20 сарапшы маған не жібереді? Фидбак жібереді. Яғни маған қайтадан жауап жібереді. Дұрыс емес, мынаны бүйту керек, мынаны бүйтіп жазу керек деген сияқты өзінің ұсыныстарын береді. Мен жаңағы 20 сарапшыдан келген адамнан құжатты бір құжат жасаймын. Сосын оны қайтадан жіберемін жаңа 20 сарапшыға. Ол 20 сарапшы бір жақсы қорытындыға келмейінше Дельфи әдісі жалғаса береді. Сол себептен көп жағдайда, мысалы Америка құрама штатының тәжірибесі көрсеткендей, Дельфи әдісі 1,5 жылға дейін созылады. Сосын бұл жерде гонорарная система. Яғни сіздің жаңа 20 сарапшыңызға гонорар төлеу керек. Олар жаңа 1 жыл бойы сіздің сараптамалық жұмысына қатысқаннан кейін оларға гонорар төлеу керек. Яғни бүгіндегі Америка құрама штатының Brookings институты, Rand Corporation аналитикалық орталықтардың көбісі негізінен бір мемлекетке қатысты стратегия жасаған кезде, немесе ішкі саясатта бір стратегия жасаған кезде көп жағдайда Дельфи әдісін пайдаланады. Яғни сол себептен сіздерде мынандай әдет болу керек, дағды болу керек. Сіз өздеріңіздің айналысатын салаларыңызға қатысты, тақырыптарыңызға қатысты барлық сарапшылардың тізімін, базасын иелену керек. Толықтыру керек, күнделікті. Мысалы, біздің өзіміздің институтта бір база бар, сол базаны біз толыққанда әрқашан әрдайым толықтыру жүрміз, әрқашанда. Себебі бұл динамикалық процесс, яғни әртүрлі сарапшылар кездесуі мүмкін. Сол себептен осы Дельфи әдісін қолдануға болады. Яғни қараңыздар, неғұрлым көп, яғни сарапшыларға саны көп болған сайын, оны өткізу уақыты көбейеді. Дельфи әдісінде жаңағыдай көп жағдайда шешімдерді мынау ұсыныстарға қатысты талдау болады. Яғни ол жерде сарапшылар тобы бар, жаңағы эксперттер, аналитикалық топтар деген сол біздер. Яғни осы әдісті ұйымдастырып өткізіп отқан біздер, біз аналитикалық топпыз. Біз материалдарды жинаймыз, қорытындылаймыз, баға береміз, сосын қайтадан жібереміз. Яғни қараңыздар, бұл кезең, яғни бірінші кезеңі, яғни сауалнама парағы таратылады. Екінші кезеңде ол сауалнама парағы бізге қайтып келеді, біз оны өңдейміз. Үшінші кезеңде біз қайтадан ол сарапшыларға жиынтық пікір жібереміз. Мынау қорытынды жиынтық пікірге келмейінше, ортақ бір мәмілеге келмейінше, бұл сараптама жалғаса береді. Сол себептен Дельфи әдістері бүгіндегі ең ұзақ сараптамалық
әдістердің қатарына жатады. Бірақ бізде Қазақстанда бұл өте сирек қолданады. Себебі айттым, ол жағында үлкен қаражат талап етеді, ол үлкен уақыт талап етеді. Бізде кей жағдайда шешім қабылдау керек өте тез. Бізде кейде бір 2-3 күннің ішінде бір шешім қабылдап тез жазба жазу керек болады. Келесі құжат ол полисММ деп аталады. Яғни бүгінде полисММ аналитикалық жазба ретінде Гарвардта, Кеннеди мектебінде, одан бөлек Массачусетс университетінде, Мичиган университеттерінде, көптеген университеттерде аналитикалық жазба үйретіледі. Яғни полисММ деген негізінен толық аты полисмеморандум. Біз қысқаша полисММ дейді. Бұл негізінен Америка Құрама Штатының президентіне жазылатын аналитикалық жазбаның түрі. Яғни бұл ақ үйде қолданылады. Бұның құрылымы әртүрлі. Мен сіздерге жанары арқылы бір папка алып келдім, файл алып келдім. Сол файлдың папканың ішінде өте көптеген кітаптардың былайша айтқан кезде нұсқасы бар, электрон нұсқасы. Сосын осындай полисММ-ға қатысты инструкция бар. Инструктордың көбісі барлығы ағылшын тілінде. Бірақ мысалы біздегі негізгі құрылымы осындай. Яғни полисММ бұл аналитикалық құжат. Біріншісі сіз тақырыбыңызды жазасыз, екіншісі кіріспе мәселені өзектету. Яғни сіз негізгі проблема не деген сұраққа жауап бересіздер, бір абзацтан аспайды әдетте. Максимум 2 абзац. Яғни сіздің құжатыңыздың 1-2 абзацы осы кіріспеге арналады. Одан кейін сіз трендтерді көрсетесіздер, одан кейін рисктерді, яғни қауіп-қатерлерді көрсетесіздер, сосын ұсыныс айтасыздар. Яғни қазір мен мысалмен көрсетуге тырысамын. Кіріспе, мысалы, жаңа азық-түлік бағасын алайық. Бүгінде Қазақстандағы азық-түлік бағасы, мысалы, шартты түрде 65%-ға қымбаттаған деген сияқты сіз проблеманы анықтадыңыз, иә? Одан кейін тренд дегеніміз не? Азық-түлік бағасына қымбаттаушылық келесі салаларда көрініп тұр. Бірінші мына сала, екінші сала мынау, үшінші сала мынау. Сіз трендті көрсеттіңіз. Немесе мынандай тауарларға бірінші, екінші, үшінші қымбаттаған көрініп тұр. Келесі, егерде осы бағаны реттеу саласы бізде реттелмесе, оның қауіп-қатерлері келесідей болуы мүмкін. Бірінші, екінші, үшінші. Енді осы қауіп-қатерді болдырмау келесі ұсыныстар береміз деп сіздер реттейсіздер. Яғни полисММ-ның үлкен артықшылығы ол описательный, яғни көп жағдайда сипаттаушы емес, бұл өте нақты құрылымданған қысқа құжат. Яғни сіз мынау 5 құрылымын егер президентке жазсаңыздар 2-3 бетке, максимум 4-5 бетке сыйдыру керексіздер. Яғни сіз өте қысқа жазу керексіздер. Яғни қараңыздар, мынау жаңағы неден аласыздар. Яғни полисММ көп жағдайда перевернутый пирамида, яғни төңкерілген пирамида түрінде жазылады. Яғни мынадан қарап барасыздар, яғни мұқият сосын оқып аласыздар. Яғни ең бірінші кіріспесі, одан кейін проблемасы, одан кейін яғни құрылым әртүрлі болуы мүмкін. Яғни кейде 6-7 бөлімнен тұрады, біз көп жағдайда 5 бөлімін қолданамыз. Яғни осы сұрақтарға жауап беру арқылы сіз полисММ-ны жазуға болады. Яғни бұл мынау сіздерге көрсетіп отқан көп жағдайда Гарвард мектебінде, Кеннеди мектебінің қолданатын әдіс тәсілі. Келесі, яғни қараңыздар, мынау бірақ қана мысал, мен көп құжаттарды сіздерге аша алмаймын, бірақ бір құжатты сіздерге көрсетейін, яғни қаншалықты кейде қысқарту жұмысын көрсету керек. Яғни қараңыздар, мынау сол жақтағы көріп тұрғаныңыз бір құжаттың үзіндісі, мынау екінші жақта көріп тұрғаныңыз екінші аналитикалық жазбаның үзіндісі. Мынау төменде тұрғаныңыз осы екі құжаттың біріккен редакторлған қысқартылған нұсқасы. Яғни мына жерде мына екі үзіндіде айтылған нәрсенің барлығын біз сыйғыздық мына екі абзацқа. Яғни редакторская работа, қысқарту, алып тастау деген нәрсенің барлығын осылай жасауға болады. Яғни қараңыздар, мына жерде көріп тұрсыздар, 25-27 Ақмола Қарағанды деп тұр. Ана жерде мысалы Ақмола деп тұр. Яғни осы екі мәтіннен 4 абзацтан біз 2 абзац шығарып тұрмыз. Яғни ол не деген сөз? Сіз осындай редакторский жұмысты башқан кезде өте жақсы көрсіз. Яғни қысқарту, мысалы көріп тұрсыздар, таким образом деген көп сөздер бар, оның барлығы артық. Қолданған кезде міне бірден көрсету керек, не үшін, қай жерде, сосын қандай факторлар анықталды. Яғни көп жағдайда сіздердің ең басты жұмыстарыңыз систематизация және структуризация, яғни жүйелеу керек ақпараттың барлығын, сосын оны құрылымдау керек. Құрылымдап берсеңіздер, бәрі түсінікті болады. Сосын, яғни көрдіңіздер ма, яғни жирный выделение бар. Негізінен аналитикадағы ең үлкен ерекшелік, негізгі идеяларыңызды, негізгі ойларыңызды жирныймен көрсете білу керек. Сосын егер
шрифтісін көрсеңіздер, бізде шрифт Arial, бұл көп жағдайда жаңағыдай бізде қабылданған стандарт. Яғни полисММАның тағы да өзінің жағада тоқталып өтетін ерекшеліктері бар. Қысқа және нақты сөйлемдер, күрделі сөйлемдерді алып тастау керек, сөз айналымдарын алып тастау керек, бағаныңқы сөйлемдерді қолданбау керек, идеяңыз жинақтаңыз. Сосын қараңыздар, мынандай лайфхак бар. Егер сіз өз идеяңызды 3 сөйлеммен жеткізе алсаңыз, сіз өзіңіздің мақсатыңызға жеттіңіз деген сөз. Егер сіз 3 сөйлемге өзіңіздің идеяңызды жинақтай алмасаңыз, сізге әрі қарай жұмыс істеу керек деген сөз. Жаңағы диктофонды аласыздар, 3 сөйлем қылып айтасыздар. 3 сөйлемді кейін тыңдайсыздар, сосын көресіздер. Жеттіңіз бе, мақсатыңызға жеткен жоқсыз. Бұл әрине жаңағыда өте интенсивті процесс. Сосын аналитиктің бір үлкен кемшілігі, аналитиктің шабыты әртүрлі уақытта келеді. 9-дан 6-ға дейін емес. Біреуінікі таңғы сағат 6-та, біреуінікі таңғы сағат 5-те, біреуінікі кешкі сағат 9-да, біреуінікі сағат 10-да. Бұл процесс творческий. Біз сондықтан да әрине біздің қызметкерлерді ешқашан шектемейміз, олар өзі қалаған уақытында жазады. Әрине уақыт бар, бірақ дегенмен бұл творческий процесс. Біреу мысалы таңғы сағат 8-де шабыт алса, біреу сағат 5-те алады дегендей. Сол себептен бұл жаңағыдай осы жұмыстың барлығын адам өзінің графигіне сәйкестеп отырып мысалы жасауы мүмкін. Сол себептен 3 сөйлеммен қорытындылауға тырысыңыз. Өз идеяңызды, өз қорытындыңызды. Ол өте жақсы сіздерді мотивация жасайды. Келесі. Полисім біздің құжаттардың тағы да бір ерекшелігі тақырыбы. Біз енді ғылыми ортада жүргеннен кейін кейде тақырыпты ғылыми қылып аламыз, үлкен қылып аламыз. Негізінен аналитикалық жазбаның тақырыбы бөлек болады. Бұл ғылыми мақаладан да, диссертациядан да бөлек. Оны кішкене бөлшекше алу керек. Яғни ол қандай болу керек? Ол анық болу керек, қысқаша және қызықты. Кейде былай болады, кейде тақырып сұрақ болуы мүмкін. Ол интрига дейді. Яғни егер сіздің тақырыбыңыз сұрақ түрінде болса, сіз өзіңіздің атауыңызда берген тақырыбын өте қызықты етуіңіз мүмкін. Сол себептен ол да жақсы. Кейде сұрақ түрінде қоюға болады. Яғни қараңыздар, тақырыпқа қатысты менде сіздерге 2 кеңес бар. Сіз тақырыбыңызға основной проблеманы, немесе негізгі проблеманы, немесе сіз беретін негізгі ұсынысты, рекомендацияны алғаныңыз жөн. Сонда сіздің тақырыбыңыз қызықты болуы мүмкін. Яғни сіз тартымды ету үшін не проблеманы аласыз, неге атауына, не ұсынысты аласыз, екеуін біреуін. Сонда сіздің жазбаңыз қызықты болуы мүмкін. Немесе былай болады. Кейбір тақырыптарды 2-ге бөлу керек, қос нүкте арқылы. Яғни сіз аласыз, сосын қос нүкте арқылы бөлесіз. Қазір мен сіздерге сәл көрсетемін. Мысалы, мынау удачный и неудачный, бұл шамалап приблизительно алған кезде. Яғни мынау біріншісі, екіншісі бұл неудачное название записки. Политические реформы, постсоветский опыт, политические предпосылки, коммуникационное сопровождение. Одан бөлек екіншісі, мынау мүлдем тиімді емес тақырып. Бұндай тақырып алуға болмайды, 3 строки деген сияқты тақырыптар мүлдем. Сіздің неге шоғырланып тұрғаныңыз түсініксіз. Ондай тақырыпты алудың қажеті жоқ. Мынау, егер сіздің тақырыбыңыз үлкен болса, мысалы 4-ші алыңыз, местное сообщество всеолог, двоеточие, проблемы, перспективы. Бітті. Сіз түсінікті, сіздің запискаңызда проблема болады, сосын оның даму жолдары болады. Келесі, конфликтный потенциал массовой вакцинации болды. Сіз вакцинацияның қандай қауіп-қатерлері бар, немесе оның потенциалы қандай деген сияқты сұраққа тоқталасыз, болды. Яғни сіздің тақырыбыңыз өте тиімді болу керек. Яғни тақырып жазған кезде тағы да жаңағыдай үлкен жұмыс жасағандарыңыз жөн, өздеріңіз ойланып, біраз жұмыс атқарған жөн. Келесі, енді мынандай нәрсе бар. Сіз аналитикалық жазбаны жазып жатсыз, перекрестное опыление деген бар. Ешқашанда өзіңіздің жазбаңызды басқа біреуге оқуға қорықпай қойыңыздар. Сіздің идеяңыз көп жағдайда ешкім ұрлай қоймайды, бірақ дегенмен бір жақсы идея мүмкін. Не себептен? Себебі кейде өзің жазбаң жазған кезде, мысалы менде де солай болады. Мен жазам, маған дұрыс сияқты бәрі түсінікті сияқты көрінеді. Одан да перекрестное опыление дегеніміз не? Яғни сіз өзіңіздің бөліміңізде, немесе сізбен бірге жұмыс істейтін адамдар, немесе топтың ішінде жұмыс істейтін адамдарға мен жазбамды берем. Оқи қойшы, маған фидбак бер, қалай? Себебі мен оққан кезде, мен әрине мысалы басшы ретінде оққаннан кейін мен көрініп тұрам. Түсінікті ма, тіл түсінікті ма, жеңіл ма деген сияқты нәрсеге назар аударамын. Сол себептен осындай нәрсені көрсетемін. Сосын келесі, құжатты жазған соң 1-2 күн туралы ол туралы ұмытыңыз. Өте жақсы әдіс. Мен сіздерге кепілдік беремін 100% 8 жылдың тәжірибесінде. Бізде былай, аналитиктер жазады, бірден жібергісі келіп тұрады. Оларға өйткені құжатты керемет, маңызды, тура мен айтатын қазір жету керек деп бір принцип танытты.
Негізінен олай емес, себебі принцип отлежаться деген должен. Мен сіздерге, мен өзімде айтамын, мысалы, мен кейде құжат аламын, оқимын, қызметкердің құжатын тастаймын, ертеңіне қайтадан оқимын. Ертең оқыған кезде менден мүлдем басқа пікір шығады. Сол себептен ертеңіне сіз ол құжатыңызды қайтадан ашып, қайтадан жазсаңыз, қайтадан оқысаңыз, сұрақ туындайды, кеше мен осы мен жаздым ба, басқа біреу жазды ма деп. Сол себептен ондай пікір туындаса, ол яғни сіз өзіңізге сыни пікірмен қарадыңыз деген сөз. Ол нормальный процесс. Оған ойбай мен не жаздым деп жаңағыдай шағымданудың қажеті жоқ. Келесі. Мен методолог ретінде айтам, көбірек жаз, қысқартуға жеңіл болады. 2-3 бет жазып 5-6 бетке жеткізгенше, онда 5-6 бетті 2-3 бетке қысқартқан жақсы шыны керек. Сондықтан да көп жазсаңыз да қорықпай қойыңыздар, ештеңе етпейді, көбірек жазасыздар, сәл қысқартасыздар, онда тұрған ештеңе қиындығы жоқ. Келесі, яғни техникалық параметрлар бар. Бұл енді адресатқа байланысты. 2-3 бет, 4-5, 6 бет, жаңа мен сіздерге айттым, яғни көп жағдайда президентке 2-3 бет қана жазылады. Стильдері әртүрлі болуы мүмкін, бірақ мысалы бізде Ариал 15, 1:15 интервал қолданылады. Сосын, яғни қараңыздар, визуализациямен өте дос болу керек. Өте дос болу керек. Сіздің кейде 5 бетіңізді 1 бет визуализацияға сыйғызуға болады. Яғни ол сіздің жаңағыдай ақпаратты жеткізе білу ұтымдығыңызға байланысты. Қазір мен сіздерге көрсетем. Яғни қараңыздар, фото суреттер, түспен құжаттың барын рәсімделуі өте маңызды. Яғни сіз визуализацияға өте назар аудару керексіздер. Яғни буллет пайдалану, біріншіден, екіншіден, үшіншіден деп жазу, барлығын құрылымда ол сіздің жаңағыдай креативіңізге байланысты. Енді мынандай ақыл кеңес, жаңа сарапшы ретінде менің оны өзі жасаймын. Яғни әрқашан аналитик вечный студент. Енді ғалым ғана емес, магистрант, докторант емес, біз бәріміз, мен де вечный студентпін, оқуға мәжбүрмін. Не себептен? Себебі аналитика бұл өте былайша айтқан кезде креативті нәрсе. Яғни қазір мен сіздерге егер танысам десеңіздер, бізде мысалы менде өзімде мынандай кітап бар. Мынау ұсыныстар дайындаған кезде мозговой штурм өткізуге арналған кітап. Өте жақсы кітап. Бұл кітапта мысалы өте көптеген технологиялар бар. Оны жалғызда қолдануға болады, бұны топпен де пайдалануға болады. Оның мынандай карточкалар бар. 56 карточкасы, яғни арттарында сұрақтар бар. Сол сұрақтарды өзіңізге қою арқылы сізде бір идея туындауы мүмкін. Яғни бұл топпен қолданылады, бұны жасауға болады. Одан бөлек, қазір мен сіздерге әдебиет ретінде бір кітапты ұсынам. Әне идеальный емес, бірақ жаңа мен сіздерге айттым ғой, әрдайым өзіңіздің идеяларыңызды түртіп жүру керек. Сол идеяны түртіп жүру үшін, мысалы, мынандай кітапты алуға болады. Как делать полезные заметки деген бар. Бұл әрине идеальный кітап емес, тағы айтамын. Бұл жерде нюанстар бар. Кейбір писал об одном и том же деп. Яғни ключевой идеясы бар, бірақ қарап жұмыс істеп көруге болады. Бұл жаңағы қалай өздеріңіздің идеяларыңызды жинақтау керек, қалай оны жинау керек, қалай жазба жазу керек деген сияқты. Мына кітаптың авторы, мен қателеспесем, 65-ке жуық па кітап жазған адамдардың авторларының бірі. Яғни қалай эффективный писатель болу керек деген сияқты нәрсені өте жақсы біледі бұл кісі. Келесі сіздерге кітап, мен электрон нұсқасын сіздерге алып келдім. Ол автор ножницы бумага. Яғни бұл жерде мәтінді қалай жазу керек, мәтіндермен қалай жұмыс істеу керек, мәтіндердің тәсілдері деген сияқты өте жақсы кітаптар бар. Келесі, мына екі кітаптың электрон нұсқасын алып келдім сіздерге. Жаңағы принцип пирамиды осы Барбара Минта деген кітаптан алынған. Негізінен Барбара Минта бүгінде өте танымал адамдардың бірі, жазу саласында. Бұл кісі башқан кезде қалай әсер ете алатын, немесе бір тиімді құжаттарды қалай дайындау керек деген сияқты әдіс тәсілдерді тапқан автордың бірі. Ол кісінің электрон нұсқасын кітабын сіздерге алып келдім. Мынау как хорошо писать деген сияқты, яғни не художественный тексті, яғни башқан кезде бір жаңағыдай аналитика немесе басқа да мәтіндерді жазуға байланысты осындай екі кітап бар. Оқу керек, танысу керек. Кейбір сіздерге кітаптар ұнайды, кейбір кітаптар ұнамайды. Ол жаңағы айтып тұрмын, өздеріңіздің адамның қабылдауына байланысты. Мынау жаңағы сіздердің приложение, қосымша, яғни келген идеяларыңызды түртіп отыруға қатысты приложение. Бірақ мен үшін мысалы ең тиімді мынау.
мен осыны пайдаланамын, маған осы ұнайды. Evernote бұл мен үшін тиімді, бұл мен үшін анағұрлым заметка жасайтын өте жақсы қосымшалардың бірі. Біреуге мысалы жаңағы өкінуі мүмкін, мен бұны пайдаланбаймын, бірақ кейбір сарапшылардың, кейбір мамандардың пікірінше бұл өте жақсы жаңағыдай ноут жасайтын приложениялардың бірі дейді. Мен үшін мысалы мынау өте тиімді. Келесі жаңағы визуализация. Яғни аналитиктердің көбісі визуализациямен өте жақсы дос болу керек. Мынау таблю деген бүгіндегі істер білесіздер, иә, Power BI деген бар ғой. Сол Power BI-дің бір түрі. Бірақ бұл кішкене мен үшін мысалы осы тиімді. Power BI-ға қарағанда маған осырақ тиімді, ұнайды. Қазір мен сіздерге жаңағыдай голословно болмас үшін көрсетемін. Яғни қараңыздар, вечный студент деген не? Менің өзім мысалы бүгінде оқимын, бірақ менің оқу темпім кішкене сәл бәсеңдеу, мен анда-санда оқимын. Бірақ мен өтірік болмас үшін енді айтып тұр демесін, бірақ мен сіздерге дәлел ретінде, мынау менің кәдімгі скринім, менің өзімнің платформамда менің парақшамның скрины. Анау бүгіндегі оқыватқан менің пәндерім. Яғни мына жерде көріп тұрсыздар, BI разработчик, основы работы в таблю, сосын основы статистики деген бар. Яғни осы порталда егер ағылшын тілін мысалы edX-те, Coursera-да оқымаймын десеңіздер, степикте оқуға болады. Бұл жерде өте-өте жақсы курстар бар. Жаңағы анализ данных просто и доступно да, осы курста өте көп деген мынау, мысалы Orange, бұл да таблюдің бір түрі, бірақ сәл өзгешелеу. Осында пайдалануға болады, бұнда үйренуге болады. Бұл туралы мынау жаңағы осы курста толыққанды бар. Сондықтан да оқимын десеңіздер, welcome. Келесі, өз жұмысыңызды жеңілдете біліңіздер. Қазір технология өте көп, лайфхак өте көп, жұмыстарыңызды жеңілдетіңіздер, күрделендірпеңіздер. Яғни грамматиканы, пунктуацияны, емлені тексеруге арналған веб-сайт бар. Language Tool. Артық сөздерді тазалауға арналған Glavaret деген не бар? Сөз емлесін тексеруге байланысты грамота деген бар. Сосын генератор заголовок. Яғни қызықты тақырып жасаудың сайты бар. Яғни өз жұмыстарыңызда осындай технологияларды пайдалана берсеңіздер, кішкене жеңілдетесіздер. Яғни осындай бұл әрине өзгермелі. Бір күн біреу танымал, екіншісі танымал. Өзгертіп отырыңыздар подходтарыңызды. Мынау аудио сұхбаттар транскрипциясын жасауға арналған веб қосымша. Яғни бүгінде қолмен жасаудың қажеті жоқ. Мына жерге аудионы загружать етесіздер, ол сіздерге расшифровкасын жасап береді. Өте жақсы, әсіресе фокус топ, әсіресе интервью, әсіресе мозговой штурм өткізген кезде өте жақсы тәсіл. Осы жерге аудионы загружать етсеңіздер, сіздерге жұмыстарыңыз жеңілдетіп береді. Transcribe деген приложение. Келесі мынау Xmind, яғни жаңағыдай мозговой штурм өткізсеңіздер, визуализация жасаған кезде, құжатты дайындаған кезде, структурасын дайындаған кезде өте жақсы приложениенің бірі. Мынау упрощенный формасы, мынау ең күрделісі. Менде мысалы өзімде Xmind 8, қазір бірақ 13 версиясы бар ғой. Мен обновить еткен жоқпын, бірақ мен үшін тиімдісі осы 8-шісі әзірге. Яғни бұл mind map деген жасауға арналған нелердің бірі. Мынау енді сіздерге тағы да қосымша әдебиет, яғни қалай визуализация жасау керек, қалай диаграммалар жасау керек, қалай қызықты тартымды құжат жасау керек, соған байланысты әдебиеттер. Сол себептен жаңағыдай өздеріңіздің жетілдіремісіңіздер. Енді мынау критерий проверки документа. Яғни жазып біткеннен кейін құжаттарыңызға өзіңіз сыни баға бергендеріңіз жөн. Мынау критерий сіздердің жаңағы раздаточный материалдарыңызда бар. Соңғы бетінде тұр. Танысып аласыздар. Әрине барлық жерге 100% галочка қойдың қажеті жоқ. Бірақ осы критерийлерді оқи отырып, сіз өзіңізбен өзің рефлексия жасайсыздар. Мен өз мақсатыма жете білдім ба? Мен өз құжатымдағы негізгі идеяны айта білдім ба? Мен өзімнің идеямды жеткізе алдым ба деген сияқты рефлексия жасаған кезде сіздерде бір толыққанда бір жауап болуы мүмкін. Сондықтан да осындай критерийді пайдаланған жөн. Бұл сіздердің раздаточный материалдарыңызда бар негізінен. Әрине негізінен сіздермен жұмыс істеген кезде әрине бұл курс қамту керек, сіздермен бірге аналитикалық жазбаны жазып, оны түзетіп, оны редактировать етіп, онымен жұмыс істеу керек. Сол себептен енді бар жоғы 1 сағат 20 минут болғаннан кейін мен сіздерге жинақтай келе негізгі жағдай әдістемелік, әдіснамалық бір принциптерді біздің өзіміздің қорытындымызды, өзіміздің тәжірибемізбен бөлуімізге тырыстық. Егер де сұрақтарыңыз болса, онда жауап беруге дайынмын. Рахмет. Мен бір сұрақ қойсам. Сериковна, сіздің жүйелі де және түсінікті лекцияңызға үлкен рахмет, алғысымды білдіргім келеді.
Және де қысқа сұрақ қойғым келеді. Енді қазіргі искусственный интеллект, жасанды интеллекттің дамып жатқан кезі ғой. Сіздер өз жұмыстарыңызда қазіргі жаңа приложенияларды қолданасыздар ма? Мысалы, бағана айтып өткенде ChatGPT деген сияқты. Жоқ, ChatGPT-ді біз пайдаланбаймыз мүлдем. Бірақ бізде қазір мынандай талпынысымыз бар Big Data-ға қатысты. Яғни біз институтта 30 жыл бойы жиналған мәліметтердің барлығын жинақтап, бір Big Data жасап, соның негізінде бір трендтерді көруге тырысып жатырмыз. Яғни ол біздің талпынысымыз. Себебі сіздер білесіздер, енді 30 жылдың ішіндегі барлық құжаттарда цифровать етіп, ол жердегі мәліметтің барын жинақтау деген үлкен жұмыс. Бірақ бізде ондай талпыныс бар. Бұл біздің әлі талпынысымыз. Бірақ біздегі қазіргі біздің еліміздегі өзі Big Data-ның өзі әлі енді ғана бастауын алып келе жатыр. Негізінен Big Data өте жақсы нәрсе. Бүгінде мысалы бас прокуратура, оның ішінде жаңағыдай құқықтық статистика өте жақсы көмектеседі. Одан бөлек бүгіндегі ұлттық бюрода да біраз талпыныстар бар. Статистиканы реттеп, статистиканы құрылымдап жасауға, соған байланысты бізде жұмыс енді ғана басталды. Негізінен әрине мынадай нәрсе бар. Сіздерге былайша айтқан кезде ұсыныс, егер сіздер аналитик ретінде, сарапшы ретінде бір мәселеге қатысты, бір тақырыпқа қатысты статистиканы жоқ екенін білсеңіздер, өздеріңіз статистика жасай бастаңыздар. Сосын ұлттық бюромен жұмыс істей келе, ол статистиканың жүргізілуін өздеріңіз қолға алыңыздар. Не себептен? Себебі ұлттық бюро кейбір мәселелерге қатысты статистиканың керегі жоқтығы деп ойлайды. Шын мәнісінде біз кішкене сәл ақпаратқа, мәліметке сәл енжар салақтау қарайтын. Негізінен ақпаратқа, мәліметке өте мұқият болу керек. Барлық, мысалы біз ойлаймыз кейде, ол керек емес статистика, ол мәлімет керек емес. Шын мәнісінде, егер динамикада берсеңіздер, мысалы, ол өте жақсы бір башқан кезде трендтерді көрсетті. Сол себептен статистика жоқ екенін білсеңіздер, таба алмасаңыздар, одан да сол статистиканың жиналуына бастамашы болыңыздар. Өздеріңіз инициатива алыңыздар, ұлттық бюромен жұмыс істеп, ары қарай оны қолға алып реттеуге болады. Әрине сіздермен бірге жазу керек, отырып жазу керек бұны, түсіну үшін. Жұмыс істеп көру керек. Негізінен мынадай нәрсе бар. Аналитик с рождения дейді, либо становится аналитиком дейді. Менің пікірім, аналитик становится. Аналитик болып тумайды адам. Оны қалыптастыруға болады, оны тәрбиелеуге болады, онымен жұмыс істеуге болады. Кез келген адамда аналитик шығады. Бірақ өзінің ерекшелігі бар. Біреулер визуалистер, олар тек қана суретпен, кейбіреулері бар текстовиктер, олар тек қана мәтінмен ғана береді. Кейбіреулері бар тек қана негативті ғана көреді, кейбіреулері тек қана позитивті көреді. Ол адамның ерекшелігі, бірақ дегенмен ол өте шығармашылық процесс. Бірақ тағы да айтам, күнделікті жазу керек. Күнделікті ең құрмағанда 30 минут уақыттарыңызды жазуға арнаңыздар күнделікті. Мынадай принцип бар. Мен өзім ол принципті өмірде қолданамын. Принцип 30 минут. Көп нәрсе мақсатқа алуға болады. Көп нәрсені мақсат қылып қоюға болады. 30 минут принципін алыңыздар. 30 минут сіздердің сотқа шығып қарап, білмеймін, бір жерде кетіп бара жатқан уақыттарыңыз болады. Немесе 30 минут күнделікті отырып, ойыңызға кез келген нәрсені жаза берсеңіздер, өте көп навык аласыздар. Сондықтан ерінбей күнделікті таймер қойып, 30 минут уақыттарыңыз ол көп емес. 30 минут уақыт жасаңыздар, сол жеткілікті отыр. Өзіңізді қинап бір жарым сағат, 2 сағат отырудың қажеті жоқ. 30 минут жеткілікті. Күнделікті, бірақ оны күнделікті жасау керек. Сондықтан да осындай навык, яғни дағды қалыптастырсаңыздар, ертең өте көптеген кітаптар, өте көптеген дүние жазасыздар. Өте пайдалы дәрістердің бірі болды, рахмет сізге. Менде енді тілдік мәселесіне байланысты қазір көптеген баяндамалар, есептерді біз жоғары жаққа берген кезінде қазақ тілінде жазуға мәжбүрміз. Көп уақыт бойы енді орысша жазып келе жатырмыз ғой қазір енді. Қазақ тілі бізде аударма тілі болып келе жатыр. Көптеген терминология жоқ мысалы. Қазақ тілінде жазған кезінде өзім мысалы мен көңілім толмайды. Өйткені ғылыми тілде жазу жаңағындай бір санаға қонымды дүние жазу өте қиын. Сол мәселені қалай шешуге болады? Жалпы осы сұрақ көп әріптестерімде бар деп ойлаймын негізі. Сіз орыс тілінде жазуға мәжбүрсіз бе, әлде қазақ тілінде жазуға? Жоқ, мен негізі өзімнің жазу тілім орыс тілі. Бірақ енді жайдан мысалы соңғы 1 жыл, 2 жылда біз қазақшаға аударамыз ба деген нәрсе болып жатыр да енді. Осы дүние қалай шешіледі келешекте? Негізінен қазақ тілді шын оны мойындау керек. Яғни бізде басым бөлігінен негізінен аналитика орыс тілді. Бірақ мысалы менің өзім қазақша сәл жазуға тырысам, бірақ күрделендірмеймін. Мысалы менің принципиальный, менің бір ой пікірім, сіздер
келісуге құқылысыздар, ол дұрыс нәрсе. Мен мысалы толыққанды 100% барлық сөзді міндетті түрде қазақша аударуға қажеттілігін көріп тұрған жоқпын. Егер ол халықаралық тіл болса, егер ол халықаралық ағылшын тілінде мысалы сөз болса, оны аударудың қажеті не? Одан сайын қиындап жүреміз. Өзі былайша айтқан кезде ана тілінің аясын одан сайын тарылтып жүреміз. Анау сөздерді қиындату арқылы, барлық сөзді аудару арқылы біз жағдайды күрделендіру мүмкін. Сондықтан да мен ойлаймын, қарапайым бастау керек. Қарапайым сөзбен, қарапайым қысқаша сөйлемдермен аналитиканы бастасақ түсінікті болады. Ең бастысы оның логикасы болу керек. Оның сөйлемі, оның сөздері қарапайым болу керек. Оның башқан кезде анау құрылымы да сәл қарапайым болу керек. Сол кезде біз сәл келе уақыт өтуге жаңағыдай қазақ тілді аналитиканы дамытамыз. Ол үшін мысалы жаңағыдай егер аналитиканы дамытамыз, мен ойлаймын бір көзі ол бұқаралық ақпарат құралдары. Яғни бүгінде бұқаралық ақпарат құралдарына жақсы сараптама беруге болады қазақ тілінде. Сол кезде өздеріңіздің дағдыларыңызды шыңдауға болады. Сол кезде жетілдіруге болады. Ол өте жақсы башқан кезде бағыт. Бүгінде қазақ тілді бұқаралық ақпарат құралдарында талдауға, сараптамаға сұраныс өте көп. Оны мен сіздерге күнделікті жұмысын айтыламын. Егер мысалы осыдан 2 жыл бұрын егер тренд мынандай болды, ақпараттың тұтынуына байланысты, сұранысына байланысты, егер де орыс тілді 60-та 40 болса, яғни 60% орыс тілінде, 40% қазақ тілінде болса, бүгінде керісінше, бүгінде 60% қазақ тілінде, 40% орыс тілінде. Бұны мен сіздерге ешқандай статистикаға сүйенбей күнделікті жұмысымнан айтыламын. Сұраныс қандай екен. Сондықтан да сіздердің бір эксклюзивті артықшылықтарыңыз, сіздер 2 тілді аналитик боласыздар. Орыс тілді, қазақ тілді. Одан бөлек ағылшын тілді. Сол себептен жаңағы мен сіздерге көрсеттім ғой жаңағы платформаны. Оқудан өздеріңізді жетілдіруден жалықпаңыздар. Басқа амал жоқ. Егер жақсы аналитик боламын десеңіздер. Ал бізде мен сіздерге айтайын, аналитическое поле Казахстан, яғни аналитикалық алаң, кеңістік бізде бос. Ешкім жоқ. Бізде конкуренция деген минимальный. Сондықтан да өздеріңіз жазып, жағадай алғашқы қадамдарыңыз жасап дамытам десеңіздер, жол ашық. Өте үлкен мүмкіндіктер бар. Бірақ әрине күнделікті оған жағдай жұмыс атқару керек. Сосын тоқтамау керек. Мысалы мен осымен болдым, толдым деген нәрсе ол аналитик үшін жақсы нәрсе емес. Әрқашанда оқу керек, жетілдіру керек. Өз көрген, білген заттарыңызды түйіп жазу керек. Мысалы жаңа айттым ғой, заметка жасаған кезде қайтадан талап етпеңіздер өздеріңізден бір суперсовершенный текст в 2 страницы. 2 сөйлем болсын, 1 абзац болсын, жеткілікті. Сосын ол абзац ертең тағы да толықтырады, бүгін толықтырады. Оны кейде былай болады, мынандай нәрсе бар айтпақшы. Идея, супер идея, немесе бір керемет бір креативті идея, ұсыныс бір ыңғайсыз жерде келеді. Автобуста, тамақ ішкенде, уборныйға кірген кезде деген сияқты нәрсе келеді. Оның сондай өз нәрсесі бар, сондай жерде келеді. Ол жаңағы енді сондай бір заңдылық бар. Сондықтан да мен айтамын, қарындаш ручка жоқ, блокнот жоқ, енді сотовый телефондарыңыз бар ғой, диктофонды қосасыздар да сол жерде жазып аласыздар. Өйткені мен сіздерге 100% кепілдік беремін. Ол идея сізге қайтып келмейді. Ол ұсыныс сізге қайтып келмейді. Ол сол жерде туды, сол жерде жазып алу керек. Бітті, одан жоғалтып аласыз. Ол аналитиктердің бүгіндегі өте көп нәрсесі. Сосын мынандай нәрсе бар айтпақшы. Біз аналитиктер бөлінеді. Кейбір аналитиктер бір құжатта болады да, соны түбіне жетіп жазып бітірмейінше, анау мазасы кетіп бітірмейінше болмайды. Кейбір аналитиктер менде 2-3 тақырыпты бірге алып жүреді ғой. Оның восприятиесі сонда, кейде солай жүреді, сөйтіп көріңіздер. Егер мысалы сізде бір жазба жүрмесе, онда көріңіздер. 2-3 тақырыпты бастаңыздар, сосын 2-3 тақырыпты қатарынан жазыңыздар. Кейде былай болады, 2-3 тақырып қатарынан жақсы жүреді. Ана біреуіне шоғырлансаң, не креатив болмайды, не ешқандай болмайды. Многофункциональный болу керек кейде. Сол себептен ондайды көріңіздер. Ол да жақсы көмектеседі. Бір мақала, бір жазба, бір заметка жасасаңыздар, кейде не болады. Сосын мынандай тақырып таңдаған кезде бір эксклюзивный тақырып таңдаңыздар. Бізде Қазақстанда проблема узких специалистов. Бізде бәрі на уровне национальной безопасности, национальной экономики, глобальный темамен ауырамыз да. Ондай неден болды қою керек. Мысалы араларыңызда мынандай нәрсе бар. Бізде парадокс нәрсе, бізде мысалы Еркін Әлқаншылық айтады, директор. Бізде Қазақстанда 30 жыл болды. Бізде толыққанды Ресей мен Қытайды зерттейтін толыққанды мамандар жоқ. Нонсенс нәрсе. Нонсенс. Одан оны қояйықшы, жайт. Ресей мен Қытайды қояйық, біз өзіміздің ішімізді алайық. 20 аймақ бар. Біз 20 аймақ туралы бізде бір толыққанды зерттеу жоқ. Ал бізде Қазақстан Астана, Алматы, Шымкент қаласынан тұрмайды.
Бізде Қазақстан 17 облыстан қосымша тұрады. Ол 17 облыстың проблемасы, 17 облыстың бүгіндегі атқаратын мәселесі бүкіл бөлек. Біз кейде облыстарды білмейміз ғой. Біз облыстарды зерттемейміз, біз аймақ зерттемейміз. Сондықтан да специализация болады. Бір аймақты алыңыздар, сосын соның түбіне дейін жетіп, сізден керемет артық қоймайды. Ертең әркім болып шыға келесіздер жүрген. Сондықтан да өзіңіздің специализацияларыңызды табыңыздар, өзіңіздің бір эксклюзивный бір бағытыңызды табыңыздар. Сосын соны өмір бақи зерттеп жаңағыдай жазған кезде ертең кітап та шығады, монография да шығады, докторский да шығады, одан аналитика жазба да шығады. Сондықтан да солай жаңағыдай өздеріңіздің жұмыстарыңызды реттейсіздер. Тағы да кімде қандай сұрақ бар? Алуа ханым, мағыналы дәрісіңіз үшін рахмет. Менде мұнда бірнеше сұрақ бар. Жаңа сіз қосымшаларды көрсеттіңіз, редактураға, аудиоға байланысты. Соның мысалы қазақша түрі бар ма? Мысалы сіз өзіңіз практикада қаншалықты қолдандыңыз және қанша пайыз ол дұрыс көрсетеді. Мысалы көптеген приложениялар ағылшынша, орысшадан бәрі жақсы болып келеді. Қазақша. Иә, қазақша қанша деңгейде. Екінші сұрақ, жаңа өзіңіз айтып өтсіз, осы дәрісті 1 сағаттың ішінде түсіндіру қиын деп отырсыз. Жалпы осы тәжірибе маман ретінде сізді байқап отырмыз. Осы аналитикалық жазбаны практикалық деңгейде сабақтарыңыз бар ма? Практикалық деңгейде үйрететін. Немесе егер жоқ болса, соны жүргізу сіздің жоспарыңызда бар ма алдағы уақытта? Жақсы, рахмет. Тағы да бір сұрақ, енді бақ саласы осы медиа және коммуникация саласында сіздер осы аналитикалық жазба жазыңыз, сол жөнінде кішкене өзіңіздің ойыңызбен бөліссеңіз, мынандай тақырыптарда деген сияқты мынандай қиыншылықтар болды. Рахмет. Рахмет. Қосымшаларға қатысты бірден айтайын. Қазақ тілінде жоқ, қазақ тілін тексере бермейді. Қазақ тілінде оны жасамайды. Себебі ол жаңағы біздегі IT саласының мамандарына мен ылғи айтамын. Ойлап табыңыздар, сіздерде кеңістік бар, жазыңыздар, жасаңыздар, қолданайық. Бізде кішкене қазір IT саласында жаңағыдай тез ақша, үлкен не деген сияқты бас тұрамыз да, ал күнделікті тілді дамытуға байланысты жағдай, мысалы мынадай тіпті Ресейдің өзін жасайтын қосымшаларын біз жасай бермейміз. Өкінішке орай солай. Екіншіден, жаңа сіздің сұрағыңыз сабақ бересіз бе, дәріс бересіз бе деген сияқты. Мен мемлекеттік басқару академиясында мемлекеттік саясат мектебінде профессормын. Сол жерде менде оценка анализ госполитики деген сабақ бар. Яғни мемлекеттік саясатты бағалау және талдау деген сабағым бар. Соның аясында мен аналитикалық жазбаны магистранттарға, мемлекеттік қызметтен келген мамандарға үйретемін. Біз ол жерде көбірек арнаймыз. Әрине менің шамамен бір 8-10 сағатым сол аналитика жазбаға арналады. Себебі олар семестрдің басынан бастайды, сосын семестрдің соңына келген кезде біз оны бірге бітіруіміз керек. Яғни олар 15 апта бойы жазады оны. Бүкіл процесс өтеді. Бірақ кейінірек аналитика жазбаға қатысты кітап мүмкін жазу деген бір ойым бар. Үшіншіден, жаңа сіздің бұқаралық ақпарат құралдарына қатысты. Біздегі бүгіндегі бұқаралық ақпарат құралдарындағы жағдай, әсіресе қазақ тілді ол жерде сараптамасы өте аз. Бізде журналистика расследование деген ол танымал бағыт емес. Сондықтан да сарапшы ретінде сіз жаңағы тіпті кейде мынау статистика бар ғой, талдауды қолдана отырып, біраз мәлімет алып шығып, сараптама беруге болады. Бірақ қана ұлттық бюроның талдау деген несіне кірсеңіздер, бөліміне кірсеңіздер, сол жерде статистиканы бізде былай ойлайды сарапшылар, немесе бізде журналистер, ақпарат жоқ, ақпараттың бәрі жасырын, ақпараттың бәрі шын мәнісінде іздей білу керек, ол ақпаратты көре білу керек. Шын мәнісінде ақпарат өте көп, ол қолжетімді, бірақ оны пайдаланып, реттеп, оны талдау жасау керек те, басқа ешқандай оның құпиялығы жоқ.